Жетісу облысы, Панфилов ауданы, Жаркен қаласы, Ыбырай Алтынсарин атындағы орта мектеп. Екінші Д сыныбы, сынып жетекшісі Атабаева Ұлдан Тұрсберді қызы. Мен және менің сыныбым. Мектептегі бір күн. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2022 жылды балалар жылы деп жариялады. Өскелең ұрпаққа барлық жағдай жасалуда. Ал бала бойына білім нәрін себетін, адамгершілік дәнін егетін басты тұлға ол ұстаз. Абай атамыз, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тап та бар қалан деп айтқандай, әр оқушыға білім беріп, қан өмірлік бағыт сілтеп, өмірге кірпіш болып қалануына үлес қосу менің ұстаздық мақсатым. Әр бір оқушымның жан-жақты, тәрбиелі, көшбасшы болып өсіп, биіктен көрінуі маған ерекше бақыт сыйлайды. Мен өз мамандығымды жақсы көремін. Мұғалімнің бүкіл мақтанышы шәкірттерінде, өзі шашқан ұрпақтарының өсіп өнуінде. Мен жетекшілік ететін екінші Д сыныбында 26 оқушы бар. Әрбір оқушы жеке тұлға. Бәрінің де арманы, жақсы оқысам, биіктен көрінсем деген асқақ ойлары бар. Кітапханада оқушыларға қажетті кітаптардың барлығы табылады. Оқушылар өздеріне ұнаған кітаптарын оқып, өз білім деңгейлері мен ой өрістерін дамытып жүр. Шынықсаң, шыны боласың демекші. Дене жаттығуы адам баласына қашанда пайдалы. Күні бойы өзіңді сергек сезініп, жүрудің де бір тәсілі спорт.